Оңтүстік Қазақстан облысында агроиндустриалды аймақ ашылады. Бұл үшін қазір Шымкент қаласы маңынан 62 гектар жер бөлінді. Жоба іске қосылса, мұнда жылына 25 мың тонна көкөніс өңделетін болады. Оған қоса 800 мың жаңа жұмыс орны ашылады. Облыс басшысы Асқар Мырзахметов өңірдің әлеуметтік-экономикалық даму жайын айтып, Астанада есеп берді. Бұл жайлы бейне ақпаратты алдағы жаңалықтарымыздан көретін боласыздар. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың дәстүрлі жолдауын насихаттау келелі міндет. Осы мақсатта құрылған арнайы топ қала тұрғындарына түсініктеме жұмыстарын жалғастыруда. Бас қосуларда мәңгілік ел тарихында мәні орасан боп қалатын құжаттың мәтіні толық таныстырылып, қатысушылар келешектің жоспар жобасын пысықтады. Нұрлы жолда айқын көрсетілгенде елдегі инфрақұрылым жаңартылып, әр аймақтағы ішінара қосатын күре жолдар пайда болады. Бұл өз кезегінде мыңдаған қазақстандықты жұмыспен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Жыл сайынғы дәстүр бойынша жарияланатын стратегиялық құжат осында игі жаңалықтарға толы. Барлық салаға оң өзгерістер әкелетіндігімен қуантады, дейді қатысушылар. Бүкіл дүниежүзінде қалыптасып жатқан мына ерекше жағдайларға байланысты елбасы ертерек осы жаңа жылдың бюджеті келе жатыр. Басқа да мәселелерді үлкен жобалар жасалынып, мына кризистен жақсы халықтың жақсы шығу бағытында жұмыстар жасалынып отыр. Қосымша көріп отырсыздар, ұлттық қордан үлкен қаржы бөлінді. Басқа да әсіресе мына әлеуметтік салаға үлкен қаржылар бөлді. Білім саласына осының барлығы сол елбасымыздың осы келе жатқан мына қиындыққа байланысты алдын ала үлкен көрегендігі. Жолдауды жұртшылық арасында насихаттау үшін қала әкімінің орынбасары Нарымбетов бастаған насихаттық топ мүшелері де Әл-Фараби ауданының тұрғындарымен кездесті. Елбасы жолдауын қызу талқылаған актив мүшелері ондағы маңызды бағыттарға тоқталып, елбасының сарабдал саясаты жайлы сөз қозғады. Нұрсұлтан әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан халқына жолдауын талқылап, соған байланысты әрбір жастардың басы қосып, келешекте осы жолдауды қалай біз атқаруымыз керек, соған қандай көңіл бөлуіміз керек. Сосын бұл мынау қазіргі әлемдік тарапта үлкен осындай дағдарыс болып жатыр, қиыншылықтар, қиындықтар болып жатыр. Мінекей сол қиындықтар мына біздің мемлекетімізге де әсерін тигізуі мүмкін. Мұндай жиындарда бас қосқан құрылымдық бөлім басшылары, зиялы қауым өкілдері, аудандық әкімдік аппараты қызметкерлері мен жергілікті тұрғындар жолдауға қатысты ойларын емен жарқын жеткізді. Ақпараттық топтың негізгі миссиясына халық оң бағасын беріп отыр. Айдос Игіліков, Ролан Рүстем, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.